Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Бүгінгі дәрісіміз дуалдық оқыту жүйесіне арналады. Дуалдық жүйе жұмысшы кадрларын дайындаудың тиімді жолы. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жастардың тәрбиесіне көп назар аударуда. Елімізді білікті мамандармен қамтамасыз ету, олар мамандықты дұрыс таңдаған, үнемі өзгеруге, еңбек мен қоғамның сұранысына жауап беретін жастарды тәрбиелеу қоғамның басты міндеті. Кәсіби техникалық білім беру мәселесі бүгін өзекті мәселелердің біріне айналып отыр. Еңбек нарығы білікті мамандардың тапшылығын көруде. Осы мәселелерді шешу үшін бірқатар мемлекеттік стратегиялық реформалар жүргізілуде. Техникалық және кәсіби білім берудің стратегиялық бағыттарында қазіргі таңда экономикалық, индустриалдық, инновациялық даму сұраныстарын ескере отырып, техникалық және кәсіптік білім мазмұнының құрылымын жаңарту, экономика салалары үшін кадр даярлаудың инфрақұрылымын дамыту, техникалық және кәсіби білім беру алудың беделін арттыру сияқты міндеттер қойылды. Осы міндетті шешу үшін дуалдық оқыту жүйесі ұсынылып отыр. Дуалдық сөзінің мағынасына келетін болсақ, дуалдық латын тілінен аударғанда қос бағыт деген мағына білдіреді. Дуалдық оқыту мемлекеттің кооперативтік жауапкершілігі негізінде жұмыс беруші және оқу орны ұйымдастырылған кәсіби кадрларды дайындаудағы бір формасы. Яғни еңбек нарығының шарттарына тиімді бейімделген білім беру феномені. Қазіргі кезде әлемде оқытудың дуалдық жүйесі кәсіптік техникалық кадр даярлаудың ең тиімді жолдарының бірі болып саналады. Бұл жүйе Германия, Австрия, Нидерландия, Дания, Швейцария сияқты көптеген Европа елдерінде және соңғы жылдары Қытай және Жапония, Азия елдерінде де кең таралып келе жатыр. Дуалдық оқыту жүйе жағдайында 40% теорияға беріледі және 60% практикаға беріледі. Яғни оқушы, яғни студент аптаның бірінші 2 күнін колледжде өткізсе, қалған 4 күнін колледжде, кәсіпорында біліктілігін машықтайды. Жалпы дуалдық оқыту жүйесі тәжірибесі әлем деңгейінде қолданылып келеді. Қазіргі таңда Еуропа кеңес елдерінде кәсіби білім берудің 3 негізгі түрі ажыратылады. Бірінші түрі модульдік, бұл Ұлыбритания, Жапония, ақш елдерінде қолданылады. Бұнда кәсіподақ, конгресс, үкіметпен бірлесе отырып кәсіби техникалық білім беруді мәселелерін қарастырады. Модульдік, бұл Франция елінде дамыған. Бұл тұста тек қана мемлекет реттеумен және бақылаумен жүргізіледі. Және үшінші, бұл Германияда кәсіби білім берудің дуалдық жүйесі, бұл әлеуметтік серіктестік негізінде. Яғни әлеуметтік серіктестер мемлекетпен немесе дара өз саясатын жүргізеді. Жалпы дуалдық оқыту жүйесі Германияда орта ғасырдан бастап таралған. Орта ғасырда ұстахана шеберлері өз білімдерін, тәжірибелерін тәлімгерлерге үйретіп, осы уақытқа дейін бұны жеткізіп, қазір әлемге сай үлгі көрсетіп танытып отыр. Германияда дуалдық оқыту жүйесі бойынша студенттер бір жағынан оқу тәлімгерлері, бір жағынан жұмысшы қызметін қатар атқарып жүргізеді. Германияның тағы бір ерекшелігі жұмыс орнында жұмыс істеу барысында жұмысшылар үнемі өзінің біліктілігін арттыруға мүмкіндікке ие болады. Яғни үздіксіз білім алу қағидасын жүзеге асырады. Осы шетел тәжірибесін терең зерттеп, біздің еліміз дуалдық оқыту жүйесін қолдануға бағыт алды. Дуалдық оқыту жүйесін Қазақстанда іске асыру бір нормативті құжаттардың талқылауынан басталды.
Бұл ең бірінші білім беру жөнінде Қазақстан Республикасының заңында көрініс тапты. Кооперативті оқыту кадрлердің кәсіби дайындығын ұйымдастырудың формаларының бірі мемлекеттің, жұмыс берушінің және оқу орнының корпорациялық жауапкершілігіне негізделген. Екінші, 2011-2020 жылдарға арналған Қазақстан Республикасының білім беру дамытудың мемлекеттік бағдарламасында кәсіпорынның нақты сұранысы есебімен кооперативтік оқыту жүйесі енгізіледі. Техникалық және кәсіби білім беру оқу орындарында оқыту жастар үшін қызықты және абырайлы болады. Қазақстан халықтарының ассамблеясының сессиясында дуалдық оқыту бойынша негізгі кәсіпорындардың тізімін белгілеу және жұмысшы кадрлардың дайындаудың дуалдық модель жүйесінің жоспарын құрастыру талап ретінде қойылады. Сол сияқты елбасының 2012 жылғы әлеуметтік экономикалық жаңғырту Қазақстан дамуының негізгі бағыты деген жолдауында дуальдық кәсіби білім беру дамытудың маңызы зор, бұқаралық мамандық кадрлардың дефицитін жоюға мүмкіндік беретін, қолданбалы мамандық дайындаудың қазіргі орталықтарын құру сияқты жолдауда белгіленеді. 2014 жылдың 15 қазанында дуалдық оқыту жүйесінің дамуына арнайы жол картасы қабылданады. Бұл осы дуалдық оқыту жүйесін іске асыруға үлкен өзінің септігін тигізеді. Алайда дуалдық оқыту жүйесінің бірқатар артықшылықтарын белгілеуге болады. Дуалдық жүйе бойынша маман даярлау дәстүрлі оқыту формасындағы теория мен практика арасындағы алшақтықты жояды. Дуалдық оқыту жүйесінде болашақ маманның жаңа психологиясын құру тетіктері қарастырылған. Яғни студент өзгереді. Студент жұмыс істеу барысында қатынасуға, жұмысқа қызығушылығы артады. Оқуға да, жұмыс істеуге де қызығушылығы артады. Дуалды оқыту жүйесі берілген білімнің дағдыларға асыласуына, оларды жұмыс орнында сапалы түрде жүзеге асыруға мүмкіндік туғызады. Кәсіпорын басқарушыларының өзі жұмысшыларын оқуға деген қызығушылық оятады. Демек, тек қана білім беру мекемелерінің емес, кәсіпорынның да жауапкершілігі артылады. Және тағы бір сондай елеулі маңызды бір көрсеткіш, бұл жұмыссыздық мәселесі шешіледі. Яғни дуалдық оқыту бойынша оқыған студенттер кәсіпорынмен және қоғаммен үлкен сұранысқа ие болады. Және тағы бір маңызды бір көрсеткіш, бұл бюджетке шығын азаяды. Яғни қаржының бір бөлігі енді кәсіпорын артады. Демек, осы дәстүрлі білім беру саласында оқушы, студент, қоғам, кәсіпорын арасында бір-бірімен ынтымақтастық жүйе болмаған. Дуалдық оқыту жүйесі барысында бұл барлығына қатысушы жақтардың өзара келісілімі, ынтымақтастығы және байланысы байқалады. Білім алушы колледж пен еңбек нарығы мен кәсіпорынмен тікелей байланыс орнайды. Дуалдық оқыту жүйесі осыдан 2 жылдан аса біздің елімізде де іске асырылып келе жатыр. Сол ішінде Павлодар облысында да дуалдық оқыту жүйесі біздің колледждерімізде де іске асырылып келеді. Павлодар облысынан Екібастұз, Ақсу, Павлодар қаласындағы ірі өндіріс кәсіпорындарына мамандықтар дайындайтын колледждерде осы дуалдық оқыту жүйесін терең зерттеп, өз тәжірибесінде іске асыруда. Бастапқы кезде олар шетел тәжірибесін терең зерттеп, оқытушылар мен студенттер іс-сапарға барып, сондай теориялық білім жинақтап, қазіргі таңда тәжірибеде терең іске асыруда.
Осы дуалдық оқыту жүйесін қолданған тәжірибе дуалдық оқыту жүйенің тиімді жақтарын көп белгілеп отыр. Соның ішінде бұл дуалдық жүйедегі үш жақты өзара тиімді келісім шарт орнайды. Ол студент, жұмыс беруші және колледж арасында. Студент үшін бұл үлкен өмірге тез бейімделу мүмкіндігі. Студент теориялық біліммен қатар үлкен тәжірибе дағды біліктерге ие болады. Сонымен қатар оқу барысында кәсіпорында жұмыс істей отырып, ол қосымша табыс алуға мүмкіндікке ие болады. Колледж жұмыс кәсіпорын үшін бұл дайын маман. Жұмысқа қабылдау, таңдау, сұрыптау, маманды қайта оқытуға уақытын үнемдейді. Колледж үшін бұл еңбекке орналастырады, жоғары білікті маман дайындайды сапалы, оқытушылардың біліктілігі артады, колледждің жалпы имиджі күшейеді, студенттер контингенті көбейеді. Демек, бұл үш жақ үшін де өте тиімді келісім шарт. Тұста үкімет те қалады. Себебі еңбек нарығы тиімді кәсіби білім мамандармен қамтамасыз етеді. Және әрине шығынның бір бөлігі осы жұмыс берушілерге артылады. Алайда дуалдық оқыту жүйесін іске асыру бір қатар мәселелерді туғызады. Ең бірінші бұл дуалдық оқыту жүйесінің нормативтік құқықтық базасының жетілмеуі. Кәсіпорынның, оқу орнының міндеттері заңды түрде белгіленбеуі. Келесі бұл қаржыландыру мәселелері, материалдық техникалық қамтамасыздығы. Сапалы білікті маман даярлау үшін әрине заманауи техника мен құрал жабдықтар жұмыс қажет. Келесі бір өзекті мәселе бұл әлеуметтік серіктестікті дамыту. Өкінішке орай, қазір барлық колледждерде туындайтын мәселе бұл серіктес табу. Кәсіпорындар оған қызығулы емес. Әсіресе үлкен серіктестік табу үлкен қиындық туғызады. Бұл орайда үкіметтің көмегі қажет. Салық жеңілдіктерін енгізу, ақшалай марапат енгізу, жарыстар өткізу. Келесі үлкен мәселе бұл осы оқу бағдарламалары мен жоспарларын құрастыруда белгілі бір дербестікке ие болу. Себебі мезгілдік жұмыс жоспарларын құрастыруда ұстанымдардан алшақтау мүмкіндігі өкінішке орай жоқ. Келесі бұл жоғары оқу орнында оқытуды жалғастыруға теориялық білімдердің жеткіліксіздігі. Аталмыш мәселелерді шешу жағдайында дуалдық оқыту жүйесі еліміздің экономикасы мен білікті мамандарды қамтамасыз етудің бірден бір формасы ретінде деген сенімдемін. Осылай дәрісімді мен аяқтаймын. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау саламат болыңыздар.